Неліктен тәуелділікті емдеудің көптеген тәсілдері нәтиже бермейді? Өткен сабақта біз тәуелділіктің мидың жұмысын өзгертетін ауру екенін айтқан болатынбыз. Дәл осы себепті тәуелді адам тек ерік-жігерінің немесе берген уәделерінің арқасында тоқтай алмайды. Бірақ осыдан кейін келесі сұрақ туындайды. Неге адам детоксикациядан өтті, кодировка жасатты, психологқа жүгінді, жұмысын ауыстырды, басқа қалаға көшті, бірақ біраз уақыттан кейін қайтадан срыв болады, яғни наркотикқа оралады. Туыстар үшін бұл үлкен сынаққа айналады. Әрбір жаңа емдеу тәсілінен кейін үміт пайда болады, енді міндетті түрде көмектеседі. Бірақ кейін тағы да срыв болып, сонымен бірге ауырсыну, көңіл қалу және тығырыққа тірелгендей адам сезінеді. Көптеген отбасылар біз бәрін жасадық қой, енді ешқандай жол жоқ деп ойлайды. Негізінде мәселе ештеңе көмектеспейді дегенде емес, мәселе көбінесе тәуелділіктің өзін емес, тек оның сыртқы белгілерін ғана емдеуде. Мысалы, детоксикацияны алайық. Көпшілік ағзаны алкогольдан немесе есірткіден тазартса, адам жазылып кетеді деп ойлайды. Бұл емдеудің өте маңызды кезеңі. Бірақ детоксикациядан кейін адам сол бұрынғы ойлау жүйесімен, сол әдеттерімен және тәуелділік кезінде қалыптасқан ми өзгерістерімен қала береді. Сондықтан да детоксикация емнің соңы емес, ол тек басы. Тағы бір кең таралған әдіс – кодировка. Кодировка адамның ойлау жүйесін өзгертпейді, стресспен күресуді үйретпейді, эмоционалды алкогольсіз немесе есірткісіз басқаруға көмектеспейді және тәуелділіктің негізгі себептерін жоймайды. Егер кодировкадан кейін адам толыққанды оңалту курсынан өтпесе, қайтадан қолдануға, қайтадан бұрынғы қалпына оралу әбден мүмкін. Көптеген отбасылар жаңалықтан ем-дом тәсілдерімен жаңағы дуа жасап, бақсы балгерлерге барып жатады. Жақын адам қиналған кезде отбасы үміт беретін кез келген нәрсені байқап көруге дайын. Бірақ бұл тәсілдер көмектеспейді. Тіпті кейбірі денсаулыққа немесе адамның психикасына зиян тигізуі мүмкін. Көбінесе туыстар өмірдің өзі адамды өзгертеді деп ойлайды. Олар үйленсе жауапты болады, жұмысқа тұрса ішімдікті қояды, басқа қалаға көшсе жаңа өмір бастайды, әскер оны түзетеді деп ойлайды. Бұл өзгерістер өмір жағдайын сырттай өзгертуі мүмкін, бірақ олар ауруды емдемейді. Адам тұрған жерін, жұмысын, ортасын өзгерткенмен ауру онымен бірге жүреді. Біраз уақыттан кейін ми қайтадан жеңілдік алуды үйреншікті жолмен іздей бастайды. Психологпен жұмыс істеу өте маңызды. Бірақ егер тәуелділік толық қалыптасқан болса, бірнеше кездесу жеткіліксіз. Психологиялық көмек ең тиімді нәтиже кешенді емдеу және оңалту бағдарламасының бір бөлігі. Психолог былайша айтқанда реабилитацияның ортасында басқа мамандармен бірге жұмыс жасау керек. Бүгінде әлемдегі мамандардың кеңесі бойынша ең тиімді ем ол комплексті ем. Яғни бұл тәсіл қажет болған жағдайда медициналық көмекті, психологиялық оңалтуды, ойлау мен мінез құлықпен жұмысты, салауатты өмір сүру дағдыларын үйретуді, үзілістердің алдын алу, отбасымен жұмысты және негізгі ем аяқталғаннан кейін қолдауды қамтиды. Дәл осындай тәсіл тек салдарымен емес, аурудың түпкі себептерімен жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Келесі сабақта біз тәуелді адамның неге соншалықты сенімді түрде мен ешқашан қолданбаймын деп уәде беретін және неге туыстары бұл уәделерге қайта-қайта сенетінін талқылаймыз.